Сәлем достар, мен Айсұлу. Бүгін осындай әдемі кәжекей жасайтын боламыз. Бұл өте қол жетімді әрі оңай дайындалатын кәжекей. Үйдегі бар матадан да дайындауға болады. Бізге ең бірінші маталар қажет болады. Және де косой бейка, астар матада алуға болады, немесе астарсыз тігуге де болады. Және сәндеуіміз үшін моншақтар қажет болады. Оюлау үшін кәжекейімізді. Алдымен матамызды екі бүктеп аламыз. Негізгі өлшем алуын, қалай қиюын мен басқа видеода көрсетемін. Төменде сілтемесін қалдырамын. Осылай екі бүктегеннен кейін қойып аламыз. Міндетті түрде арқасын біз осылай екі бүктеген жағына ортасын қоямыз. Себебі ашқан кезде арқасы бір толық бөлік болу қажет. Ал алды осылай қойыла береді әрқалай. Және де әрбір тігісімізге 1-1 сантиметрден қалдыра отыра қиып шығамыз. Қимас бұрын инемен бекітіп аламыз осылай. Себебі жылжып кетпес үшін. Осылай енді ақырын қия бастаймыз. Қиғандағы көрінісі міне алдыңғы бөлігіміз екі бөліктен тұр, ал арқасы толық бір бөлік қана екі бүктелген жерінен ашылды ортасынан. Енді міне выточка дейміз, мына жері ойығын біз бір-біріне тігіп тастауымыз керек біріктіре. Инемен бекітіп аламыз да, тігіп тастаймыз. Екінші жағында дәл солай тігеміз. Болғаннан кейін тігісіміздің үстін үтікпен үтіктейміз. Буылы үтікпен үтіктесеңіздер тез әдемірек болып тұрады. Енді болғаннан кейін осы тігістерімізді өңдейміз зигзаг тігістермен. Енді ары қарай иықтарын біріктіреміз. Ол үшін арқасының бөлігін жайып аламыз да үстіне алды бөліктерін қойып, иықтарын келтіреміз, өлшемдерін, және де оларды инемен бекітеміз. Енді осылай тігеміз. Және де зигзагпен өңдеп тастаймыз бірден. Осылай енді тігісіміздің оң жағынан үстінен тағы бір өтіп шығамыз. Теріс жағынан емес, оң жағынан бір өтіп шығамыз. Тігістер жақсы әдемі көріну үшін міне осылай болып тұрады. Енді біз осыларды біріктірмес үшін ары қарай қолтық жағынан бастап косой бейканы аламыз да осылай екі қайырылған лента шетінен бастап өңдеп шығамыз шеткі жақтарын. Екіге бүктей отыра, қоршап, айналдыра, әдемілеп шығамыз. Мінекей, шет жағынан тігеміз мүмкіндігінше, сонда өте әдемі көрінеді. Және де барлық пішіндері сақталатын болады. Егер де біз шет жағынан кішкене алысырақ кетіп қалсақ, косой бейкаларымыз ашылып жаман болып тұрады. Ақырын тігеміз, өйткені бұл аса бір сабырлықты талап ететін жұмыс, себебі кішкентай жіңішке нәрселермен жұмыс жасаймыз. Барлық жерлерін осылай айналдырып тігіп шығамыз, тек екі жанынан басқа. Қолтық бөліктері, астыңғы бөліктерін, және де міне қараңыздар, осы жерде қолтық бөліктерін тігіп алдық біз косой бейкамен. Енді алдыңғы бөліктерін де тігеміз. Алды, мойны, арқасының мойын жағы, және де асты осылай төменгі жақтары. Бірақ екі жанын тікпейміз. Мінекей, осылай тігіп шықтық. Қараңыздар, мойны, алды, астыңғы бөліктері, артқы жағының астыңғы бөлігі мінекей. Екі жанына тиіскен жоқпыз. Енді екі жанын тігу үшін біз оларды теріс қаратып аламыз, айналдырып. Енді екі жанынан тігеміз де біріктіре отырып зигзагпен өңдеп шығамыз. Мінекейіңіз осындай болды, және де үстінен оның бір тігіп, жаңағыдай тігіп өтіп шығуға болады. Иығын тіккен секілді, немесе үтікпен басып тастауға да болады. Мен міне осылай өтіп шықтым, бір өтіп үстінен.
Мінекей осындай бізде кажеки пайда болды. Ішкі бөліктерінің барлығын зигзаг тігістермен немесе оверлок тігістермен өңдеп шығу керек. Осылай тігіп болғаннан кейін енді сәндеуге көшеміз. Яғни көмкереміз әдемі моншақтармен. Бұл кажекиді тігу идеясы негізі жалпы Instagram парақшамда қыздар арасында бізде батыл болған болатын. Сол жерде бір қыздың тапсырмасы бойынша қазақша образда киім киіп көрсету керек еді. Өкінішке орай менде гардеробымда қазақша киімдер болмай, бір түннің ішінде үйде не бар содан қазақша кажеки жасауыма тура келді. Міне көріп тұрғандарыңыздай, сонында видеосын түсіріп үлгердім сіздер үшін. Жалпы көмкеру кезінде біраз нұсқалар болды, бірақ барлығы қазақша нұсқалардан ауытқып кетіп отырды. Сондықтан соңында жемчуг секілді кішкентай бисерден үлкендеу моншақтармен ою формаларын жасап шығаруды жөн көрдім. Негізі уақыт тығыз болмағанда сол моншақтарды қолмен тіккен әдемірек болушы еді. Мен уақыттың тығыздығына байланысты желімдеп шықтым. Бірақ та сіздерге қолмен тігіп шығуға кеңес беруші едім. Міне осылай. Болғаннан кейін сәл үлкендеу моншақтарымен әр жерден әдемілеп оларға бір ерекшелік бердім. Мінекей бізде осындай кажеки пайда болды. Сіздерге де тігіп көруге кеңес беремін. Жалпы батылымызды көргіңіз келсе, менің Instagram парақшама өтіңіздер. Сол жерде толық видеоның нұсқалары бар, және де басқа да қыздарымыздың, қатысушыларымыздың образдарын қазақша стильде көре аласыздар деймін. Сіздермен болған Айсұлу, көріңіздер. Бір түннің ішінде сіздер де тігіңіздер деймін. Кажекиімізді пішу туралы видео төменде сілтемеде қалдырамын. Қарап сол жерден өздеріңіздің өлшемдеріңізбен пішіп кажеки тігулеріңізге болады. Және де менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытып кетпейік. Сау болыңыздар.